Dau şarda tilenşi beden jeñile bergen Quandık, Süyündük eli tilenşini şakırtıp aldıradı. Tilenşi bey kelip kirgen üyge Jañbek bey basın birewge salıp, ayağın birewge sipatıp jatır eken. Kirip kelgen tilenşi beyge köre tura karamaptı. Körmeyen bolıp jata beripti. Tilenşinin jas albırt kez eken, ol da andausız türde "O tayırı, basın birewge, bokşesin birewge artıp jatkan bulğay kısı?" депті. Сонда Жәнібек би басын көтеріп, "Әй, мынау қай ол?" дейді. Жәнібектің қасындағылардың бірі, "Бекболат бидің баласы тіленші би ғой." депті. Тіленші тоқалдан туғандықтан Жәнібек би осыны тіленшіге ілігітпек болып, "Ата көрген оқ жонар, ана көрген том пішер. Әй, тіленші, көргеніңді айтшы." дей салыпты. Сонда тіленші, "Менім арғатам Қазыбек би, бергатам Бекболат болса, мен қандай болар едім?" дегенде Жәнібек би, "Мен Бектәулеттің баласы, отынды қағаштан шыққан, қолға ұстауға жарайтын мүсінді оқтағы. Бұл тіленші жақсыдан жаман туған боқтағы." депті. Осы сөздің есесін қалай қайтаруды ойлап жүрген тіленші би, Жәнібек бидің қартайған шағында кездесіп, көріп, көріскен жерде, "Сен бір жапанға біткен шынарсың, қазан жетіп сынарсың, жалғыз ағаш сынған соң орнынды қайдан іздеп табармын, ойға қырға шабармын, мен бір қалың қара тоғаймын, табылуға оңаймын" деп тіленші өзінің жақсы бала өсіргенін айтып, Жәнібекті бір мұқатқан екен.